Ассаламу алейкум. Бүгін мен сіздерге Сулеймен Промоушнс боксшылармен олардың Америкадағы дебюттары туралы айтып беремін. Ақш туры барысында олар Топ-Ранг промоутерлік компаниясы өкілдерімен жолығып, бірқатар мәмілеге келген болатын. Басында біз Топ-Ранг бокс залын басқарушы Фрэнк Стеяның ойымен бөлісеміз. Лас-Вегастан Қазақстанға сәлем. Менің аты-жөнім Фрэнк Стея. Мен Ақштың Лас-Вегас қаласындағы Топ-Ранг джим залының басқарушы директорымын. Соңғы бірнеше апта көлемінде мен Топ-Ранг әріптестері Сулеймен Промоушнспен жұмыс істеу мәртебесіне ие болдым. Олар мұнда Қазақстаннан 500-дік боксшыларын алып келіпті. Спортшылар жаттығулар мен спаррингтерде керемет жұмыстар көрсетуде. Мен әлем чемпионатының жүлдегерлерінің ортасында жүрмін. Енді олардың кәсіби деңгейде өскендерін таңатсыздана күтетін боламын. Олар өте қауіпті, тартымды әрі талантты жауынгерлер. Жаңа да айтып өткендей, олардың жақын жылдары әлем чемпионаты атанатындықтарына мен берік сенімдімін. Осы бірнеше апта ішінде біз Сулеймен Промоушнс командасы және боксшылармен бір жанұядай болып кеттік. Білесіздер ме? Біз құрама штаттарындағы ең үздік промоутерлік компаниямыз. Сулеймен Промоушнс құрама штаттарындағы үздік компанияға айналады. Енді біз біріге жұмыс жасап, кәсіпқой бокс әлемін жаулап алуды жоспарлап отырмыз. Ал енді осы кездесулердің нәтижесіне келейік. Оның қорытындысында екі қазақ боксшысы Жәнібек Әлімханұлы мен Дэнни Дигнум арасындағы жекпе-жектің андеркартында шығатын болды. Лас-Вегастағы кеште Әбілхан Аманқұл кәсіпқой бокстағы дебютін өткізеді. Ал Абылайхан Жүсіпов екінші кездесуін жасамақ. Әзірге қарсыластар анықталған жоқ. Сондай ақ осы картта Евгений Павлов пен Бек Нұрмағанбетке де жекпе-жек жасалатын шығар. Ол жағы бізге әлі белгісіз. Жалпы Сулеймен Промоушнс қазір еліміздің номері бірінші промоутерлік компаниясы. Олар жиі кештер өткізе бермейді. Мұнда олар саннан гөрі сапаға назар аударады. Сондықтан олар кеш шашылса, ол жарқын шоуға айналады. Бұл компанияға біз сәттілік тілейміз. Әлемдік аренаға шығу үшін алғашқы қадам жасалды. Енді жаһанды мойында туғаны қалды. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шалып басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.